Ассалаумалейкум, Тахеташ универсал каналы көрушілері. Бүгін біз Қожелі районы 40-шы деген жерге келдік. Осы жерде бір Шарафаддин деген ініміз бар екен. Бизнес бастап атқан екен, Қарақалпақстанда біріншілерден болып. Соны сіздерге көрсетейін, таныстырайын деп келдім. Қазір Құда қаласа өзінен сұраймыз, қандай заттар екен, не зат, неше сом, барлығын. Көріп бара берің видеоны, бастаймыз видеомызды. Әне Тахеташ универсал каналы көрушілері, біз қазір мына Шарап інімізге келдік. Аты Шарафаддин екен. Міне артында тұрған заттар, сол істелініп атқан заттар міне стенаға қойылып, бұл бірақ дайын краскеленген екен. Бұл Қарақалпақстанда біріншілерден болып ісперлемелік қылып бастап атқан екен. Құдайым ақ жол тілейміз, клиенті көп болсын деп өзінен сұрап бастаймыз. Қазір қандай етіп істелінеді, не зат бұл өзі, неден болады, соңында ақшасынан айтамыз Құда қаласа. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Амансың ба? Аллаға шүкір. Талабың оңынан келе берсін. Таза жаңалық бастап атқан екенсің Қарақалпақстанда. Рахмет. Ал енді бұл өзің бір жақсылап айтып бер, бұл туралы көп адам білмейді, не зат өзі, қандай деп қолданамыз оны, қайыққа қолданамыз, не заттан істелінеді. Россиядан келген не, мына 3 в 1 деп айтады ғой, замана. Мына сыртында, артында пупек болады, пенопласт дейді ғой, мұсылманша пупек дейді. Үсті бетон болады да, фибра бетон. Оның размері 25-ке 50. Артында мынандай директораты болады, қатыратын. Сөйтіп, бұны әңкер болып пен піскен келіпшілерге мәслихат беріп атырмыз, қам келіпші болса, шегемен қақсадан болады да. Бұл енді реңі шығарып қойған нелеріміз, свет беріп қойыппыз да әзір. Бұл негізі краскеленбей не болады да. Алған адам, қалидар өзі краскелеп ала береді да. Қалиген реңін шығарып. Өзінің қалеуінше? Қалиген реңін шығарып. Мынау енді 3D деген, бұл соколға басылады да. 2 он қосса 50 сантиметр болады, 3 он қосса 75 сантиметр болады. Әркім енді фундаментінің размеріне қарап. Мынау жаңа кирпичный вариант келісі. Мынау Рус 3 деген варианты. Бұл размері 20-ға 40 болады да. Мынау 25-ке 50 болады. Осылай тақылап кете береді. Артына кафельный клей мәслихат беріп атып, пеноблок, піскен келіпшілерге. Қам келіпшілерге ротпунтпен бассадан болады артына. Сен мына дювал қисық болады ғой. Сол түзелу үшін жеп тартып, мына капель басып жүрген балалар болса баса береді да өздері. Сондай мына сокол деген әртүрлі реңлерін өздері шығарып ала береді. Қалесе жаңа қызыл рең, қоңыр рең, қара рең, мынандай күл рең шығарып басадан болады. Кирпичке мынандай сары қиылысын шығарсадан болады, апельсиновый рең шығарсадан болады, қызыл рең шығарсадан болады. Мынау жаңа Рус 3 деген ол тазадан не болып жатыр, қит болып жатыр біраз ауылда. Трендқа шығып жатыр ма? Тренд болып жатыр. 20-ға 40 деген размер. Бұның квадратын 4-еуі 1 квадрат болып келе береді да. 4 емес. Мынадан 5-еуі 5 квадрат болып келе береді. Мына соколам сондай 4-еуі 1 квадрат болып келе береді. Бұның азыр жаңа краскеленбеген несін көрсетеміз. Мынау жаңа краскеленбеген рең шығармаған қиылысы. Мынау жаңа 3D-нікі, мынау Рус 3-нікі, мынау жаңа кирпичный вариант. Клинкер дейді ғой. Не, мынандай болады. Арты мынандай болады. Бұл пенопласт. Директоратқа қатады. Мұның қататына. Мынау пенопласт, пеноплекс бола береді. Клиенттің қалеуіне қарап істеп береміз. Пенопласт десе пенопласт, пеноплекс десе пеноплекс. Бұның плотності 18 болады. 18-16 болады, қатты болады. Беті құйылады сондай, 1 сантиметр, 1,5 сантиметр болып. Бетоннан құйылады да. Бұл утепление ғой тағы? Утепление. Ысыны кіргізбейді, суықтан кіргізбейді. Қыста ыссы болады, жазда салқын болады да жай. Бұл моющий ма бұл? Жуылуға болады ма? Жуылуға көрсетеміз. Жуылады. Жуыла ма? Оның сыртына фасадный красканы жағады зама. Одан кейін лагы бар. Оны өздеріміз береміз не қылса. Лагы ма? Кәдімгі половой крас ұстап сынып қалады да мына кетпейді. Аз көрсетеміз. Видео давамында жуып. Онда қандай заттардан істелінетін зат?
негізі общий айтқанда ацеппен істеледі, шебінің майда қиылысы. Сөйтіп ішіне қосатын жаңағы өзінің нелері бар. компоненттер. Компоненті бар. Пигментлері бар, соны қосамыз. Сөйтіп бұл заказ бергенде 3 күнде тайым болады. 2 күн сушки қоямыз, 3-ші күні уже жүктеп жібере береміз да. Соны 3 күн уақыт кетеді. Себебі мына өзінің сағатымен мысалы 48 сағат не қылмасаң, ертең жарыла береді да. Сол үшін кеу керек, өзі тұрып кеу керек та. Цемент жаңағы құм мен пигментпен араласқаннан кейін бір реакция беріп тұрып бір қызып алады да өзі. Кейін уже 2-ші күнге тайым болады да бұл. Бұның енді біздердің адамдарға ең қызық жері бар да бұл. Бұл ақшасы қанша болады? Ақшасы квадраты 90 мың сомнан сатып жатырмыз. Доставка бесплатный, өздерім жүктеп беріп жібереміз. Жаңағы айтқаныңдай квадрат деген 4-ге бір квадрат келе береді. 25-ге 50 ғой. Мына кішкентайлары 20-ға 40, бұның 5-ге 1 квадрат. 5-ге 1 квадрат болады деген. Ондайыңыз ама. Болады. Жаңа заказ беретін болса, бір 3 күн, 2 күн бұрын айтып қояды. Таярлап береміз, сушкіде тұрады 2 күн. Сразу өзің қайттан бір адресін айтып жібер енді. Адрес бая ескі аты Ломоносов көше, одан кейін Салима Юсупова болды. Әзіргі көшенің аты Тумарис 13. Бұрынғы ескі Ломоносов 13-тің ескі аты. Өзіңнің телефон нөміріңнен сразу ауыз айтып. 91-лік 372 79 87. Әне, телефон жазып қоямын, бірақ мына ауыз екем естің деп жатырмын да өзінің аузынан. Так, мына жерде міне цемент айтып жатыр да. 550 марка болу керек, 450-500 болмайды. Себебі қату қабілеті аз болады да. 550 ең высший сорт. 550 деген бе? 550 деген цемент. Осындай цемент болу керек екен ағайындар. Мынау енді қалыптар екен. Қалыптар. Әзір тағы көрсетеміз дәл. Әне ағайындар әзір бұның тағы бір қасиеттері бар екен. Мынандай мысал үшін ылай болып қалса, я бөлініп қалса, Олдай насозбен жуа береді. Насозбен арқайын жусаң болады екен, мінекей. Сіздерге дәлелдеп берейін деп жатырмыз, осы мінекей. Ылай жағылып жатыр. Мінекей. Көріп тұрғаныңыздай, осындай болып бөлініп қалған жағдайда да Жүктіп қоя береді. Жуын ап-таза болып қала берген, ес атылмағандай. Жазы көреді, ысыда үйінде кешқұрымды ермек қылып жуа береді. Бұның бір жақсы жері ысылықты өтірмейді. Ысы болады, жағының салқын болады. Пеноплекстің қасиеті зорды сондай. Бұл сырты мынандай қорғанда болса, сынбайды, нетпейді, жарылмайды. В общем, күшті екен. Молодец. Айдай болды қалды дейсің ғой. Молодец. Осындай қасиеті бар. Жақсы екен. Тряпкаменен, ызғар тряпкаменен сыпырып жібере бересің мысал үшін. Таза бола қояды екен. Молодец. Зор. Күшті. Сондай заман. Болады. Арентер. Насиба солон десең. Әне ағайындар, мынау көріп тұрған жеріңіз, қазір жақындатып көрсетейін, мынау 40-шы. Әне темір жол 40-шыдағы. Содан бері қарай бұрыласыз екен, мына Ломоносов көшеге. Осыдан келе берсеңіз, мына жай. Сырты мынадай қылып істелінген. Мына қасында қоңсысы. Замена масла автоэлектрик деген бар екен. Автоэлектрик Азамат. Азамат деген жігіт бар екен. Аржағында Насиба салон бар. Мұны қаяқтан келатқан жол? Вокзал тарапы. Вокзалдан, вокзал жақтан келатқан жағы мынау. Жаңағы көрсеткенім болса 40-шы. Бірақ қоңырақ тараптан келатқан жол. Қоңырақ тараптан келатқан. Мұны 40-шы десе барлық адам біледі ғой. Өден прямо өз жаққа қарай болсаңыз болды. 13 деген жай. Көріп тұрғаныңыздай. Yolkaları var екен. Анықтап көрсетейін. Yolkaları var екен есігінің алдында. Болды, келе бересіңдер ағайындар. Әне, Қарақалпақстанымызда жаңалық. Фасадтарды істесеңдер жайларға әдемі болады екен. Ақшасам онша қымбат емес екен. Келіп міне
ағайынымызға хабарласа бересіңдер. Заказыңызды алады екен. Неше күннен кейін бітеді дедің? 3 күн. 3 күннен кейін Екі күн, сізге үш күннен- заказыңыз бітеді екен. 2 күн сушке қоямыз, 3-ші күн доставкада. Әне. Доставкадан бар ма? Ha? Өзіңізде ішінде. бар? Доставка ішінде екен ағайындар. 90 Онан кейін егер де сіздің каналыңыздың атынан келсе, Хакаташ универсалдың атынан келсе, скидкаға айтып береміз. ай молодец, рахмет. Әнеке ағайындар, естіңдер ғой. Егер біздің каналда айтып келсеңдер, осы каналда көріп едік деп. Скидка да бар екен. Ал, болады, талабың оңынан келе берсін. 85 мыңнан қылып береміз ғой, zaman. Сіздің каналдың атынан келсе. Болды, әне. Құда қалесе. Аман жүріңдер. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытып кетпеңдер. Видеомыз аяқталды.